Ал Экспо 2017 халықаралық көрмесінде Малайзия павильонында жасыл инновациялар аптасы басталды. Мұнда биологиялық таза өнім шығаратын 7 компанияның жұмысы көрсетілген. Жанашылдықтарды журналистердің қатысуымен өткен баспасөз жиында арнайы таныстырды. Ағымдағы жылы Малайзия елінде алғашқы биоэкологиялық зауыттың құрылысы басталады деп жоспарланып отыр. Аталмыш өндіріс кешенінде пальма ағашының майынан алынатын диацидінің жылына 20 мың тоннасы өндірілмек. Малайзиялықтардың айтуынша биоэкономиканың дамуы мұнайдағы химиялық заттардың орнын алмастыра алады. Азиялық мемлекеттің павильонында тіршілік нәрі суды тазартатын, тұрмыстық қалдықтарды өңдеуден өткізетін жаңа технологиялар келушілерге ұсынылды. Жалпы айтқанда наноөнімдер көрмеге қойылды. Мы сконцентрируемся на трех основных. Жасыл инновация болашақтың кепілі. Біз 5 күн бойы басты 3 бағыт бойынша жұмыс жасаймыз. Олар инновация, биоэкология, және де халал өнімдер өндіру. Көрмеге қатысуға біз еліміздің биологиялық өнімдер шығаратын үздік деген компанияларын шақырдық. Бұл апта екі елдің кәсіпкерлері үшін бір-бірімен ашық сөйлесе алатын, отымды келіссөздер жасай алатын бірден-бір мүмкіндік деп ойлаймын. Фризе Сид компаниясы күріш сабанынан жасалған пластикалық ыдыстар мен құрал-жабдықтарды көрмеге ұсынды. Биоыдыстар болашақта пластикалық өнімдердің орнына қолданылатын болады. Тұрмыстық қалдықтардан жасалған биоэкологиялық ыдыстар бірден екі мәселенің оң шешімін табады. Бірі тұрмыстық қалдықтардан тиімді жолмен арылу болса, екіншісі ыдыстарды тамақ орнына қолдануға да болады. Баспасөз жиында малайзиялық қонақтар сөзінің жаны бар екенін де баршаға дәлелдеді. Я, например, могу есть еду. Мәселен, бұл ыдысқа мен тамақ салып жей алам. Ал тамақты жеп болған соң ыдысты да жеп қоюға болады. Денсаулыққа да ешқандай зияны жоқ. Оның үстіне тәтті. Мұндай өнімдерді елімізде де дайындауға болады. Жалпы бұл күріш өсіретін барлық аймақтарды жүзеге асыруға болатын жоба. Инновация апталығы аясында Малайзия елімен бірқатар келісімдерге қол қойылады деп күтілуде. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.